Елордада жаз басталысымен ауылдар абаттандырылып, қала ішінде жөндеу жұмыстары жалғасады. Осы кезде тазалықтың сақталуына жауапты мамандардың қызметін ұмытпаған абзал. Бәрінен де ерте тұратын, алайда көзге көріне бермейтін еңбек адамдарының жұмысымен таныссақ. Коммуналды қызметкердің жұмысы әдетте таңғы 6-дан басталады. Ел жұрт оянғанша, көше мен қала іші тап тұнақтай болып тұруына осы жандар себепкер. Солардың бірі орынбасар Алиев, шаһардың тазалығына жауапты еңбек адамы. Сағат 6-тан басталады таңертең. Сыпыратындар сыпырат, шабатындар шөп шабады. 11:30-да әбет бірге дейін. 1-ден 4:30-ға дейін. Сыпыру, мусорлар теру, тазалықтар, тазалық денсаулық кепілі деп айтамыз. Күнділікті асфальттың үстін бірнеше мәрте шаң тозанан шайып өтет мұна көлікті сан мәрте көрген боларсыз. Ал судың не үшін шашылатынын білесіз бе? Асфальт бізде жұмсақ қой. Соңында суытып отырамыз. Сосын бір жағынан ал жүрген машиналардан қоқыс жиналады. Сол шаңдамау үшін осы асфальтты уақытымен жуып отырамыз. Күніне біз 3 мезгіл, кейде 2 мезгіл жуамыз. Ауа райына байланысты жуылады. Машина 2 ауысымда жұмыс істейді. Бірі түнгі ауысымда, ол бір жуылады, сосын күндізгі ауысымда. Тазаланған жолдың жиегінде қалған қоқыс пен тасты кейін мынадай шаңсорғыш көлік жинап әкетеді. Бірінші бағыт механикалық тазалау, олар көшені жуу және көшені шантозаннан сору. Және екінші бізде ол қолмен тазалау жұмыстары, және аула ішіндегі тазалау жұмыстары, және саябақтар тазалау жұмыстары. Көше тазалау жұмыстары екі ауысымға бөлінеді. Ол таңғы ауысым 6-дан басталып, кешкі 4-ке дейін, және екінші ауысым ол түнгі ауысым 4-тен бастап, таңғы сағат 5-ке дейін жұмыс жасайды. Қала ішіндегі тазалық жұмыстарына осындай жыл аялдамаларды да жуу қызметі кіреді. Бұл көрсетілгендер жұмыстың бір бөлігі ғана. Елдің еңбек пен көркейетінін ескерсек, коммуналдық қызметкердің қоғамдағы орны да ерекше екенін түсінеміз. Ел бойынша өтіп жатқан Таза Қазақстан экологиялық акциясы да осы жандардың қызметіне қолдау болып отырғандай.